Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін Дархан TV арнасы. Бүгін біз Angry Birds'тің үшінші сериясын жалғастыратын боламыз. Және ал кеттік. Өте қызық болады деп ойлаймын мен өзімше. Сіздерге ұнай ма? Айтпақшы, сіздер лайк басып, коммент жазып, арнаға тіркеліп, колокольчикті басып кетіңіздер. Ал біз ойнаймыз. Кеттік, 11-ді ойнаймыз. Мен Мұрттыбекті кеше, Мұрттыбекті жаңа ұттық қой. Енді Мұрттыбекті ұттық, енді Шошқабекті ұту керек енді. Бізге мынау дейді, бұл не екен мен білмеймін. Есімде жоқ. Ұмытып қалғам. Қай жаққа лақтырамын бұны? Пофиг. Мына лақтыршы. Түсіндім. Негізі жақсы. Нормально. Страйк жасадық. 29 400 очко алдық. Енді дәуді жіберетін боламыз. Басамыз, болды, ұттық. Жоқ, әлі ұтпадық. Мынаны лақтырайықшы, достар, жаңағы сап-сары. Жоқ, бұны алып қалу керек еді негізі. Ұтамыз ба екен? Иә, ұтамыз. Жеңдік, достар. Енді келесі 12-ні ойнайтын боламыз қазір. Победа птица. Счет 20 000, то есть 200 000, 205 000, 2 теңге. То есть счет. Нормально? Вот. Но не разблокированный заклинанный металл дейді. Бұндайды білмеймін. Білем, достар, бірақ есімде жоқ әлі. Бұл да сондай екен, достар. Бұл да солай екен. Бірақ бұны не істейтінін білмеймін. Лақтырай беремін. Бірдеңке болатын шығар. Бұл қатырып тастайды, достар. Бәсе, бізге енді мынаны лақтыру керек. Жоқ, мынаны кішкентайын лақтырайық. Дәл бетіне лақтырайық та, достар. Пчу. Вот, өлтірдік. Победа птица. Әлі тағы да бар екен ғой. Бірақ бізде дәу бар, вот дәу. Дәуді лақтырайық. Дәл осылай лақтырайын ба? Әлде ішіне кіре ме? Дәл осылай лақтырып көрейікші. Ұттық, достар, жеңдік. Страйк жасадық қой. Біреуін атып, бәрін өлтірдім. 245 120 теңге. То есть счет теңге дей беремін, достар. Счет деудің орнына. 13-ті ойнаймыз. Мына Шошқабекті ұту керек. Деу екен. Басында королі бар еще. То есть шлеп, ой, шляпасы бар екен. Достар, асыға түсіп қызыл кнопканы сұрғылып кетейік. Ең мықты бағалаңыздар. Ой, бұл дұрыс шықпады. Мынаны лақтырайықшы. Осыдан точно өледі. Айттық қой. Дополнительная карта бере ма? Победа птиц. Негізі карта бермей жатыр. Мен негізі мына бір удармен құлатамын ғой. Мен лақтыра алмай қалдым ғой. Ей, мен лақтыра алмай қалдым. Дополнительный карта берді, шүкір. Просто басып қоя қойып едім, не болады деп. Вот, жеңдік. Ай, жеңе алмай қалдық. Жеңе алмай қалдық па? Қайттан ойнаймыз ба онда? Бізге берді, дәу лақтырайыншы, дәуді. Бабаң, ұттық. Мынау бар екен ғой. Дәл лақтырайын да бұған. Тиді, бірақ өлмеді. Төбесіндегі крышасына лақтыру керек екен, то есть шарға. Ух, өлтірдік қой зорға дегенде, достар. Счет нормально, нормально. Счет нормально. Очко дей беріңізші, очко нормально дейді. 14 ойнаймыз, содан кейін новый ма? Бүгін 20-ға дейін ойнаймыз ба онда, достар? Оны көреміз. Негізі 24-ші серияға қалдырып қояйын жатыр едім, бірақ көреміз. Бірақ әлі жерлер көп қой. Дәл астына лақтырып, астын жол жібермеймін ба? Лақтырдым и айттық бәрін ұтасың, кеттік. Страйк жасадық. 30 600 очко берді. О, крышасы бар екен оның. Менің ойымша мынаны берген дұрыс деп ойлаймын, өйткені. Дәу да? Қате ойлаппын. Вот, нормальный карта. Жібересің, қосып қаласың. И құлайды. Жеңдім. Мынау екінші карта ма? Бәсе. 30 000 очко нормально. 15. Шошқабек. Шошқабекті жеңе аламыз ба? 15. 3 жұлдыз ғой. О, нет, птица уже здесь. Дейді. О, жоқ, птица осы жақта дей ма, бірдеңке дейді әйтеуір. Орысша, орысшаны қазақшаға аударып жатырмын. Ей, анау мықты сияқты ғой да, достар. Қиын болайын деп тұрған сияқты ғой. Мына мен жіберейінші. Бірдеңке болатын шығар. Ой, болды, екеуін жеңдік. О? Енді болды, бітірді ғой? Или басқасы бар? А, не, кішкентай тұр екен ғой. Бетіне кигізіп жіберейінші. Вы яблочко дейді. Победа птица дейді. Менде сонда біреу қалды ма? Біреу мені қалай ұтамын мен? Ау, біреу ұтамын ғой онда. Ә, бетіңе. Кетті ғой бала. Шошқабек, давай. Шошқабек өлмеді. Өлмеді Шошқабек. Сонда бізге қайтадан ойнау керек. Қайтадан ойнаймыз. Ей, мен басып қойдым. 60 алмасым кетіп қалды. Айбайна. Бұл жол точно көтімді айырам. Ой, бәле, бергеш. Мана, басына кигізіп жіберген соң. Болды. Шошқабек побежден. Победа птица. 26 000 очко. Әлі келдім. Но қайттан келдім, ә? Бұның атын қалай қойсақ болады екен? А, бұл уже 22-де пайда болады дейсің ғой. Бізге ключ керек, срочно. Ключ мына жерде тұрады екен. Тағы да бір ключ. Тағы да бір ключ. А, мына жерде бар екен ғой тағы. Достар, тағы да не бар екен ғой? 60-тан кейін жоқ па не? Мә, бар деп ойласам. Онда сіздермен болған Дархан ТВ арнасы. Сау болыңыздар.